ардақтағайын, өздеріңізбен қайырлы таң бағдарламасында қайта қауышып отырмыз. Бүгін мамыр айының 28-ші жұлдызы. Олай болса, біздер бағдарламамызды бастаймыз. Сіздермен бірге болатын әдеттегідей мен Жадыра Жандарбекқызы. Қызанақ өсімдігі жеуге жарамды бір жылдық немесе екі жылдық шөптесін өсімдік. Оны ең алғаш рет 16-шы ғасырдың ортасында Италияға, Испанияға, Францияға жеткізген екен. Ал оны негізі ең бірінші қызанақты жеуге жарамсыз деп ойлаған. Сондықтан оны бақшаға әдемі өсімдік ретінде өсірген екен. Ал қазіргі уақытта қызанақ көкөністердің бірі болып саналады. Ал қызанақтың организмге пайдалы витаминдерге бай, ол жүрек тамыр ауруларына және де гастритті емдеуге қолданады. Оның да пайдасы өте зор. Қызанақ жаз мезгілінде жиі пайдаланылатын көкөністің бір түрі. Басқа уақыттарда оның консервіленген өнімдері пайдаланылады. Қызанақтың құрамында ликопин деп аталатын пигмент болады. Ол қызанаққа қызыл түсті реңк береді. Ал қызанақты жеген адамның ағзасының жақсы жұмыс істеуі үшін бірнеше түрлі пайдалы әсер береді және антиоксидант қызметін атқарады. Ликопиннің атқаратын қызметтеріне ДНК-ның қорғалуын, қатерлі ісік ауруларының бетін қайтару, қан тамырлары ауруларын азайту және тағы басқалар жатады. Ликопин басқа пигменттер сияқты қайнатқанда немесе пісіргенде жоғалып кетпей, керісінше қызанақта мөлшерін көбейте түседі. Қызанақтың құрамында сондай клетчатка, калий, натрий, магний, темір, хлор, фосфор, күкірт, кремний, С дәрумен мен Б тобы дәрумендері болады. Ал бұлардың әрқайсысы өздеріне тән ерекшелікке сай ағзада әртүрлі қызметтер атқарады. Ағзадағы су, тұз алмасу бұзылғанда, жүрек қан тамырлары жүйесі аурулары кезінде және асқазан мен ішектің қызметі бұзылғанда қызанақ пен қызанақ шыр пайдаланған дұрыс. Фотосурет ең алдымен өмірдің әр сәтін бейнелейтін естеліктердің жиынтығы. Сондықтан да өмірдің қызықты әрі қуанышты сәттері көз алдыңызда тұру үшін оны арнайы рамкаға салып қоямыз. Ал бұл туралы келесі бейнематериалдан көріп біле аласыздар. Фотосурет ең алдымен өмірдің әр сәтін бейнелейтін естеліктердің жиынтығы. Сондықтан қызықты әрі қуанышты кезеңдер қашанда көз алдымызда тұру үшін оны арнайы рамкаға орналастырып қоямыз. Осы сәтте сурет пен жиектеменің үйлесімділігі ескерілгені дұрыс. Қазірде фоторамкалардың түрлері өте көп. Олар ағаштан, шыныдан, металдан, күйдірілген тастан жасалған болып бөлінеді. Алдымен бұл затты не үшін алып жатырмыз? Осыны анықтап алған жөн. Қабырғаға іліп немесе үйде қоятын болсаңыз, міндетті түрде өзге заттармен үйлесіп тұруы қажет. Әр мереке қарсаңында жақыныңызды қуантудың түрлері көп. Соның бірі бірге түскен суретті арнайы жиектемеге салып, сыйға тарту болып табылады. Бастысы шын көңілден сыйланса, кімнің де болса көңілін көтерері анық. Табиғаттың кездейсоқтығы тамаша жүлдердің пайда болуына сеп болады. Бір інжу 12 жылға жуық пісіп жетіледі екен. Ал табиғи нағыз інжуді алу қиын, сондықтан да олар қымбат жоғары бағаланады. Інжу негізінен жастық пен пәктіктің белгісі, олар көбінесе қыздарға жарасады. Інжу тасынан сырға, таны моншақ, моншақ, сақина жасайды. Ал біздер бұл туралы асыл тас інжу туралы келесі бейнематериалымызда айтып өтетін боламыз. Әрбір қыз келіншекте інжуден жасалған әшекке бұйым болған абзал. Себебі інжу әйел затын сұлу етіп қана қоймай, талғамының жоғарылығын көрсетеді. Сондықтан болар дизайнерлер биыл інжуді түрлендіріп, жазғы сәнге ұсынып отыр. Көбі інжуді ересек әйелдерге арналған бұйым деп есептейді. Алайда сауатты тағылған інжу кез келген жастағы әйел затын құлпыртып жібереді. Інжуді қалай тағамыз? Аққу мойын арық қыздардың мойнына үлкенді кішілі інжуді бірнеше қатар етіп таққан өте әдемі көрінеді. Ал толықша келген қыздардың ұзын інжуді басқа моншақтармен бірге таққаны дұрыс. Тығыз матадан тігілген костюм, көйлек пен ірілерін, материалы жұқа, үлбіреген киімдер мен ұсақ түрлерін үйлестіріп киген абзал. Інжудің түрі сан алуан: ақ, көк, жасыл, қара, тіпті жасандысы да бар. Теңізден алынғаны қымбат бағаланады. Айтпақшы, жасанды інжуді жастарға тағуға болады. Негізі інжудің ақ, қара түрлерін алып қойғаныңыз жөн. 70-80 не 90-110 сантиметрлік түрі тиімді. Бұларды күнделікті де, кешкі шараларға да тағуға болады. Бұл әшекеді гарнитур, яғни сақина, сырға, алқа не моншақ түрінде алсаңыз, үшеуін бірдей киіп шықпаңыз. Моншақ тақсаңыз сырған емес, саусағыңызға сақинаны салыңыз. Әйгілі Коко Шанель әшекке бұйымдардың ішінен інжуді ерекше жақсы көрген. Себебі ол кез келген аруды байсалды, байыпты, кербез етіп көрсетеді. Жалпы көптеген елдерде інжу байлықтың, бақыттың белгісі болып есептеледі.
Шыны керек, қала баласынан көрі, ауыл баласының домалақтарының денсаулықтары мұқты болады. Тіпті бұны медицина ғылымдарда дәлелдеген екен. Кезінде Гиппократ күнге күйген адамның денсаулықтары мұқты болып келеді деп артына өсиет қалдырған. Сонымен қатар, барлық аурудың емі күндеп те айтып өткен екен. Бұны біздер әрине бекерден бекер айтып отқан жоқпыз. Алдағы біздің болатын әңгімеміз осы күннің адам ағзасына, сонымен қатар біздің артымызда өсіп келе жатқан кішкентай бүлдіршіндеріміздің ағзасына тиер пайдасы туралы айтып өтетін боламыз. Жаз айлары басталғанымен аналар балаларын серпіндетуге шығарып, дұрыс киіндірумен қатар денсаулығына ерекше көңіл бөледі. Әлбетте бүлдіршіндердің күн көзіне ересектермен салыстырғанда бейімділігі төмен. Дегенмен таза ауа сәбидің дұрыс жетіліп, шымыр болып өсуіне пайдалы. Серпіндеуге ұзақтығы сәбидің туған кездегі салмағына байланысты. 2,5 келі салмақтағылар үшін 5-10 минуттан бастап 1 сағатқа дейін күнделікті қосып отыруға болады. Ол үшін ауа температурасы 20 градус. Градустан жоғары болу тиіс, ал 3-3,5 келі салмақтағылар үшін 16 градустан жоғары температурада күніне 2-3 сағат серуендеуге болады. Балаңызбен таза ауада серуендеу үшін жаз мезгілінде таңертеңгі 9-12 және кешкі 4-6 аралығы қолайлы. Еліміздің орталық және батыс аймақтары көбіне салқынды, жауын-шашынды болады. Сондықтан өзіңізбен бірге жылы киімдерді қоса ала жүріңіз. Күн көзінде серуендеу сәбиді тек шынықтырып қана қоймайды, сонымен қатар балау ойында ды дәруменінің түзілуіне септігін тегізеді. Бірақ шамадан тыс күн көзінде жүруге де болмайды. Сондықтан айтылған талаптарды орындауға тырысыңыз. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Құрметті көрермендер, біріміз білсек, біріміз біле бермейтін боларымыз. Сіздер үйде инені жоғалтып алсаңыздар, оны немен іздеп табуға болады? Бұл туралы келесі бейне материалда. Адам денесінде 664 маңызды нүкте бар. Осы нүктелер арқылы бүгінде ине мен емдеудің түрлі әдісі де дамыған. Көне Қытай жерінде пайда болған бұл әдіс медицинада кең қолданылады. Әсіресе буын, омыртқа ауруларының алдын алуда. Ине салудың пайдасы зор. Иненің сондай-ақ смердің де сенімді құралы екені белгілі. Ал сол кішкентай асылды байқамай, жоғалтып іздеп таба алмасаңыз, оны қалай табуға болады? Мұндай жағдайда не істеу керек? Тігін жұмысын енді аяқтап болдым дегенде, назарымызды шұғыл түрде басқа жаққа аударамыз. Жұмыс барысын сол күйінде қалдырып қоямыз. Артынша ойымызды басқа нәрсе бөлгендіктен инені қайда қойғанымыз есімізден шығып кетуі мүмкін. Тіпті жаңа ғана қолымызға ұстаған инені де, ал жоғалтып алған жағдайда тігін құралы мөлдір түсті әрі жіңішке болғандықтан көзге тез түсе қоймайды. Сондықтан сіздерге іздеудің оңай жолдарын ұсынамыз. Ең алдымен магниттің көмегіне жүгініңіз. Ине түсіп кетті ау деген жердің барлығын магнитпен тексеріңіз. Ал ине кілемге қадалып қалған болса, оның магнитке жабысып қалған ол екі талай. Осы жағдайда сізге қолшам көмекке келе алады. Оның жарығын жағып, кілемнің үстінде сырғытып отырып іздеңіз. Немесе қолшамның жарығын жоғарыдан түсіріп, қарап көріңіз. Жарыққа шағылысқан ине көзіңізге бірден түсер анық. Іздестіру жұмыстарына шаңсорғыштың да пайдасы бар. Қалай дейсіз ғой? Шаңсорғыштың жіңішке бөлігінің тесігін жұқа матамен жауып, инені іздеуге кірісіңіз. Кілемнің үстін мұқият қалдырмай іздесеңіз, бұл әдісте жүзеге асады. Инені тапқаннан кейін жұмысыңызды аяқтап, жіпке түйреп қоюды ұмытпаңыз. Құрметті көрермендер, әрине сіздер қайырлы таң бағдарламасымен біргесіздер. Алдағы бейнесюжет өздеріңізге арналады. Үйіңіздің сырт көзге көрнекті көріну үшін әдемі боялған еден мен түс қағаздан басқа кафельдің де атқарар рөлі зор. Рельефтік ақ пен түрлі түстермен әрленген бұл құрылыс материалы баспанаңызға тек әсемдік қана
сыйламайды. Судың неденге жайылмауын, түрлі дақтардың пайда болмауының да алдын алады. Ас үйге жуынатын бөлмелерге қандай кафель таңдау керектігін білмесеңіз, оның орнатылу ережелерімен таныс болыңыз. Ас үйді алдымен беті айна секілді болатын қыш тақтайшалармен қаптау керек. Олар таза болады. Сүртіп, жуып алуға өте ыңғайлы. Кафельді таңдағанда алдымен түсіне мән беру қажет. Екіншіден, мысалы, ас үй болатын болса, онда гүлдің, жемістің суреттері салынып, көркемдік береді. Жуынатын бөлмеге ондай салынбайды. Онда керісінше, көгілдір түсті әркімнің талғамы бойынша әдемленіп, дұрыстап таңдап алуына болады. Бұл кафельдер тек ас үй жуынатын бөлмелерге ғана. Десеңіз, сіз қателесесіз. Құрылыс материалы мен қонақ бөлмесінің де сәнін келтіруге болады. Қонақ үйдің қабырғаларына да негізінен қыш тақтайшаларын қолдануға болады. Ол жай қабырғаға қарағанда көркемдік беріп тұрады. Кафельдерді мәрмәр тастарды әр бөлмеге сәйкестендіріп таңдауға мұқият болған абзал. Үйлесіммен тапқан әрбір дүние сізге жайлылық сыйлайды. Таңмен таласа оянған көрермен назарына кезекті бейнематериалымызды ұсынамыз. Жаз мезгілінің басты сусынын қалай ішу керек, арықтауға қандай пайдасы бар, нағыз квасты қайдан алуға болады, және тағы басқа сұрақтарға осы мақаламызда жауап береміз. Квастың денсаулыққа қандай пайдасы бар, оның негізгі құрамы ашытқы уыт пен ашытқы өнімдері болып табылады. Ашытқы В тобының құнды дәрумендері. Демек, әлсіздік, қозғыштық, күйзеліс, қайызғақтың алдын алып, қалың және жылтыраған шаштар, әдемі тырнақтар мен сымбатты келбетке жол ашады. Бұдан өзге аштықыда П дәрумені көп. Ол тәбетті ашуға, тері денсаулығына және беттің сауреңіне жақсы әсер етіп, сонымен қатар органикалық қышқылды реттейді. Соңғылары ауру тудыратын микробтармен күресіп, ішекті тазартады және де ағзадағы сұйықтықты сақтап тұратындықтан квас шөлді жақсы басады. Уыт, бидай, арпа, қара бидай мен қарақұмық дәндері едәрумен не бай, ал бұл бізге қартаюмен күресуге көмектеседі. Әжімдерді текстеп, жүрек қан тамырлар жүйесін мақтайды. Ашытқы өнімдері құрамындағы пайдалы микроағзалардың мөлшері жағынан квас айраннан қалыспайды, ол да ас қорытуды, зат алмасуды жақсартады және иммунитетті күшейтеді. Құрамында міндетті түрде қант болатынына қарамастан, нағыз квас салмақ қосуға әсер етпейді. Диетада отырсаңыз, бір сапта аяқ квас ішу тіпті құптала. Ал егер артық салмақ тастағыңыз келіп жүрсе, сізге қызылша квасы жарасады. Бүшке квасы. Бүшкенің қақпағы мықтап жабылып, пломба салынған болу қажет. Егер жоқ болса, квас араластырылған деген күдік бар. Сонымен қатар ол салқын болуы міндетті. Егер сізге жылы квас құйып беріп жатса, оның жарамдылық мерзімі 48 сағаттан аспауы қажет екенін біліп алыңыз. Бөтелкені жарыққа шағылыстырып көріңіз. Нағыз квас сәл тұнбалы болуы тиіс. Бөтелкенің түбінде тұнба болса да болады. Құрамында міндетті түрде ашытқы қант пен уыт болуы тиіс. Заттаңбасында ашытқы өнімі деген белгіні іздеңіз. Газдалған және квас концентратынан жасалған сусын деген нұсқаулардан абай болған жөн. Жақсы квас дайындау үшін концентраттар пайдаланылмайды. Квас құрамында ек көп болған сайын, мұндай сусыннан пайда азырақ. Квасты жүргізушілер күніне 1,5 литрден көп ішу ұсынылмайды, ал балаларға күніне жарты стақан квас ішуге болады, дейді мамандар. Біздің телеарнаға қосылған көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріңізге көтеріңкі көңіл күй, сонымен қатар толайым табыстар тілейміз. Жаз барлық мәселе қалпақта деген әзілді тіркестің өзектілігі артатын маусым. Бас киімдер тек жазда ғана емес, жылдың барлық маусымында ер мен әйелдің балашағаның гардеробынан маңызды орын алатын аксессуар саналады. Алайда қызметі жыл маусымына байланысты. Бірде суықтан сақтаса, екіншісінде ыстыққа пана болады. Көптеген қыз-келіншек өзіне қалпақтардың жараспайтындығын айтып шағымданады. Бұл жаңсақ пікір. Таңдай білген адам өзіне жарасымды қалпақты міндетті түрде таба алады. Осы күнге дейін өз қалпағыңызды таппа 2015 жылы дизайнерлер ұсынған ең жұмбақ, ең романтикалық, ең салтанатты қалпақтарға көз жүгіртіңіз. Жазғы бас киімдер осыдан 2-3 ғасыр бұрын ханымдар гардеробындағы айнымас бөлшек болды. Бас киім әйелдің қоғамдағы орнынан хабар беретін болған. Бүгін біздің тоқталатынымыз яғни шляпалар. Шляпалардың канате, панама, бретондық шляпа, клош, тирай дөңгелек шляпа, федора деген түрлері болады. Биылғы жылы бисермен және гүлмен безендірілген, аз ғана тюль түсірілген шляпалар сәнде болмақ.
шалғымынан басқа сабаннан жасалған кең жиекті, тоқмалы және бақраш пішінді шляпаларды ұялмай киесіз. Бұларды сәнді туникалармен немесе романтикалық стильдегі көйлектермен үйлестіруге болады. Кең жиекті шляпалар нағыз әйел киімі, яғни көйлекпен, белдемшемен дұрыс келеді. Егер шалбарды қосқыңыз келсе, олар ұзын, кең болу керек. Айта кетейік, кей жиекті шляпа каблук кигенде бойы 160 сантиметрден аспайтын әйелдерге болмайды. Каблук демекші олар кең жиекті шляпаның айнымас серігі болу керек. Шляпа бүкіл бетті жауып тұрса ағаттық емес, керісінше бұл сән. Бұрын кең жиекті шляпамен күннен қорғайтын көзілдірікті тағып жүру ерсі көрінсе, бүгінде көрген көзді ынтықтырады. Бұл шляпалардың түрлі, дәстүрлі де әсерленген де бола алады. 2015 жылы ақ, көгілдір, алқызыл, сары, көк түсті, жолақты екі түс үйлескен бас киімдердің сәнде болатынын мамандар айтып отыр. Құрметті көрермендер, бізге берілген аз уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен ертеңге дейін қоштасамын. Амандықпен көріскенше, сау саламатта болыңыздар. Азаптадың ау қардыңды, қарамай көңіл күйіне, аяққа таптап салдыңды, тастадың қарттар үйіне. Саусақтары да дірілде, жауған аңсап жауын, күтеді ылғи ұлым деп, тілейді аман жүруін. Қалдырған қанша артағым, қымбатсың маған қартарым, аяныштадым жүздерін, ұрпақтан азап тартқаным. Амал не қатал тағдырдан, қарттарды жалғыз қалдырған, перзентке деген сағыныш жүрегін от қып жандырған. Санымда тұрса жаңғыра, қарттардың айтқан өзіне, қарттарға ала мәңгілік бақытты ғұмыр нәсібе. Қалдырған қанша арта күн, қымбатсың маған қарттарым, аяныштығым жүздерің, ұрпақтан азап тартқаным. Амал не қатал тағдырдан, қарттарды жалғыз қалдырған, перзентке деген сағыныш жүрегін от қып жандырған. Қанша арта күн, қымбатсың маған қарттарым, аяныштадым жүздерін, ұрпақтан азап тартқаным. Амал не қатал тағдырдан, қарттарды жалғыз қалдырған, перзентке деген сағыныш жүрегін маған.